Жалпы осы іс өмірімде сондай бір маңызды орын алды деуге болады. Өйткені басында мен бұл істі алатын кезде оңай деп ойлағанмын, бірақ туындаған проблемалардың әсерінен өмірімде оң өзгерістер орын алды деп айтуға болады. Әрине, басында, иә, оңай болған жоқ, сол үшін қайғырдым, қатты қиналдым, бірақ хайырлысы бар шығар деген сондай бір өзіме жұбату айтқанның әсерінен деп айтуға болады. Өмірімде жаңа бір деңгейлерге, белестерге жетуіме өз ықпалын жеткізді.